Шардараның алтын жағажайы Түркістан облысының інжу маржаны. Бұл берекелі аймақ демалыстың кез келген түрі үшін қолайлы. Шардараның құмды жағалауы жағажай демалыс үшін таптырмайтын орын. Жанға жайлы су мен күн сәулесі, жағалауы шаңсыз алтын құм мен нәзік толқындар ұмытылмас демалыс сыйлайды. Жаз және күздің жылы мезгілінде толыққанды жағажай релаксы мен армансыз шомылуға берілдіңіз. Бұдан бөлек, Шардара су қоймасы балықшылар үшін таптырмайтын орын. Мұнда балықтың жайын, сазан, патша балық, табан және басқа да алуан түрін аулауға толық мүмкіндік бар. Шардара су қоймасы жағажайға ғана емес, су спорты түрлерін дамытуға да өте қолайлы. Мұнда тұрақты түрде желкенді қайықтар жарысы өтеді. Жағажай демалысына арналған 255 гектар жағажайда болашақта 60-қа жуық демалыс үйі, жағажай ойын-сауық кешендері, яхт клубтар мен қонақ үйлер салынбақ. Бір сөзбен айтқанда, Қазақстаннан тысқары шықпастан ақ керемет отбасылық демалысты өткізуге барлық жағдай ұсынылмақ. Шардараның алтын құмды жағажайы нағыз демалысқа арналған.